біз шынында махаббатымыздың қайда жүргенін уайымдаймыз. Яғни ол қай жерде, не істеп жатыр, тыныш па деген сияқты не де болса күмәнданамыз. Иә, бір жағынан қызғанамыз. Ондайды қай жерде білу үшін мен сіздерге қазір айтып кетемін. Біріншіден, махаббатыңыздың телефонын сұрап аласыздар. Шындық айтасыз, былай жасырасыз, ол өзіңіз білесіздер. Play Market-ке кіріп жүрген логин бірінші сұрайсыз махаббатыңыздан. Ол егер де логин мен паролін білетін болса, сіз жазып алыңыз. Одан кейін Play Market-тен удаленное управление дегенді өз телефоныңызға жүктеп алыңыз, яғни өзіңіз қарап отыратындай, міне удаленное управление. Видеоның астына тастап кетемін не программа екен, міне. Осыны жүктеп аласыздар Play Market-тен. Одан кейін махаббатыңыздың логин мен паролін жазасыздар. Міне. Мен бірнеше телефонға жаздым. Осы жерден картадан қарауға болады. Бірақ ол міндетті түрде жоғарында локацияны қосып қою керек және интернет желісі болу керек. Және бір үлкен минусы устройство обнаружено деп шығып тұрады. Яғни қызыңыз немесе жігітіңізде жоғарында осындай тұрады. Ол ығыстырып жібере алады. Яғни ол біліп қалады немесе білмеуі мүмкін. Егер хабар болмаса білмейді, ал хабар болса біледі. Локация міндетті түрде қосады. Сіздерде локация емес, не басқаша GPS болуы мүмкін. Ал енді бұл логин мен паролі барларға. Ал енді логин мен парольді білмейтіндер бар. Шыны керек көбіміз білмейміз. Оны қайтадан ашу керек боламыз. Сонымен соны жасап көрейік. Шығып кетеміз программадан. Ол үшін настройкаға кіресіздер. Яғни қызыңыздан немесе жігітіңізден телефон сұрап аласыздар. Жаным, телефонды бересің ба дейсің. Я берем жайма, ештеме жоқ деп ештеме айтпайды. Себебі ол түсінікті. Шындығын айтқан жақсы. Мен сенің қай жерде екенін білгім келеді. Яғни жасырмаған жақсы. Себебі алдағы уақытта ол локацияны өшіріп тастауы мүмкін, немесе GPS-ті өшіріп тастауы мүмкін. Сонымен аккаунт синхронизацияға кіреміз. Сіздерде общий болады. Google-ды өшіреміз. Міне. Өшіреміз. Яғни жаңасын ашамын. Себебі бұның логин мен паролін білмейміз. Логин білсек те паролін ұмытып қаламыз. Қайтадан ашамыз. Сосын Play Market-ке кіреміз. Ашамыз. Міндетті түрде жаттап алыңыздар, немесе қағазға жазып алыңыздар. Осы жерде или создайте новый аккаунтқа кіреміз. Содан кейін анкетаны толтырамыз. Өз қалауыңыз бойынша толтырасыздар. Барлығын жаттап алыңыздар. Болды. Содан кейін болды. Аккаунт аштық. Енді қызыңызға интернетті барынша өшірмеуге деп айтасыздар махаббатыңызға. GPS локация қосып қоясыздар. Ол өшпейді, егер өзі өшірмесе. Болды. Содан кейін өз телефонымызды аламыз. Аккаунтын создать етіп бердік, құрып бердік. Оған телефон береміз. Енді өзіміз удаленное управление кіреміз. Проверка жүріп жатыр. Міне. Біз бана махаббатымызға қандай логин ашып бердік, осы жерге жазамыз. Сосын паролімізді жазамыз. Болды, логин мен паролімізді жаздық. Енді кіріп жатыр, проверка дейді, яғни тексеріп жатыр. Бір жағынан іздеп жатыр. Тағы да бір үлкен қыр сыр десем болады, айтып кетейін. Хранить резервін далее тұра берсін. Болды. Пропустить етеміз. Тағы да бір қызығы, тек махаббатыңызға беріп қана қоймай, туысқаныңызға да беруге болады. Мысалы, ініңізге бересіз, қарындасыңыз, сіңліңізге бересіз, яғни уайымдайсыз бір жағынан. Тіпті ата-анаңызға да беріп қоюға болады, яғни қайда жүр екен. Мысалы, менің логиндарым, міне осы да қарап отырсыздар, 4 телефонда жазылған. Мысалы, жоғарында ол ағамдық болады, төменде інімдікі болады, сөйтіп кете береді. Яғни бір аккаунтты жаза беруге болады. Мысалы осыны іздеп көреміз, махаббатымыз қайда екен. Міне білуге болады, міне қайда жүр екен. Яғни уайымдамаймыз, ешқашан қызғанбаймыз. Былай айтқанда сеніміміз артады. Біліп жүрмін каналына жазылыңыздар, лайк басып қойыңыздар, алғысымыз шексіз болады. Каналға подписаться етіңіздер, міндетті түрде жаңадан видео шықса бірінші хабардар боласыздар.